қандай жұмыс жасасаңыз да адалмен жасаңыз және адамдардан күтпеңіз. Омар радиаллаху анху былай деп айтады: ешбіріңіз отырып алып, Алла тағалам маған ризық бере гөр деп дұға етпесін. Аспаннан алтын мен күміс еш уақытта жауған емес. Еңбексіз құр дұғаның пайдасы жоқ екенін айтты. Ибн Мас'уд радиаллаху анху не дүниесі үшін еңбек етпейтін, не ақыреті үшін құлшылық жасамайтын адамды жек көремін деді. Мына бір оқиға менің жүрегіме қатты әсер етті. Ибрахим Нахейден келіп, біреу былай деп сұрайды: сіздің ойыңызша әділ саудагер артық па, әлде толығымен құлшылыққа бекінген құл артық па деп сұрайды. Сонда Ибрахим Нахей: менің ойымша саудагер артық. Өйткені әділ саудагер үнемі джихад етеді, яғни күреседі.